Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы желілік технология. Бүгінгі сабақта сіздер компьютерлік желі ұғымдарымен, желілердің түрлері және олардың атқаратын қызметтерімен таныс боласыздар. Бүгінгі сабақ барысында тоқталып өтетін сұрақтар бұл компьютерлік желілердің дамуының қысқаша тарихы, компьютер желілерінің жіктелуі, жергілікті және ауқымды желілер. Компьютерлік желілер қазіргі кезде өте қарқынды дамып келе жатыр. Егер 20 жыл бұрын компьютерлік желілерге шағын адамдар ғана қатынас жасап бір-бірімен байланыс жаса алатын болса, қазіргі кезде компьютерлік желісіз адамдар бір-бірімен байланыс жасай алмайды. Осы компьютерлік желілердің қарқынды дамуы 60-шы жылдары ЭВМ-нің даму кезеңдерімен сәйкес келеді екен. Сіздердің назарларыңызда 3-ші кезеңнің IBM 360 компьютері көрсетілген. Олардың жұмыс істеу жылдамдығы 1 миллион операция секундына жетті. Бұл жүйеде есептеуші машинаға бірнеше терминалдар қосылды. Терминал дегеніміз бұл монитор мен пернелер тақтасы. Яғни терминал қосылған компьютерге ақпаратты енгізу, шығаруға керекті және жеткілікті құралдар жиыны. Дүниежүзіндегі бірінші компьютерлік желі ARPANET. Америка Құрама Штаттарында келешекке арналған зерттеу жобалар агентствасының ақпаратты өңдеу бюросына жасалынды. Және тек жобаның басталуынан 12 жылдан кейін 1969 жылы іске асырылды. Роберт Тейлор келешекке арналған зерттеу жобалар агентствасының ақпаратты өңдеу бюросын басқарды. Ал Пол Беринга осы арпаны және келешектегі барлық желілерін негізінде жататын идеялар байланысты. Бұл аналогты сигналды сандық сигналға ауыстыру, яғни 1 және 0 тізбегімен көрсету идеясы осы Пол Беринга тиісті екен. Келесі слайдта көріп отырғандарымыздай, бұл 1969 жылдың қазан айында компьютерге ақпаратты берудің бірінші сеансы жүргізілді. Назарларыңызға 1970 жылғы компьютерлердің арпаны желісі арқылы бір-бірімен байланысу сызбасы көрсетілген. Осы компьютерлердің біреуі Лос-Анджелестегі Калифорния университетінде орналасқан Honeywell DDP-516 болса, екіншісі 520 км қашықтықта орналасқан Стэнфорд қаласындағы зерттеу институтында болған екен. Желі арқылы берілетін ақпарат блогы көп. Әр түрлі ақпаратпен қоршалды. Қоршау кезеңдері және бұларды орындалатын операцияларды хаттамалар деп аталған. Жалпы хаттама дегеніміз бұл әр түрлі компьютерлік программалар арасындағы деректер мен алмасу принциптерін анықтайтын ережелер. Келесі компьютерлік желінің анықтамасына тоқталып кететін болсақ, сіздерге мына презентацияда көрсетілген бұл абоненттік желілер мен коммуникациялық желілердің жиынтығы, абоненттік жүйелер аумақтық орналасуына байланысты ақпараттық желілерді екі түрге бөлуге болады. Олардың біріншісі жергілікті желілер, олар әдетте 2 немесе 2 км аумақ аралығында орналасқан абоненттерді біріктіреді. Және келесі ауқымды желі. Олар бір-бірінің арасы елеулі қашықтықты қамтитын қаланың әр түрлі аудандарында, әр түрлі қалаларда, мемлекеттерде, әр түрлі континенттерде орналасқан абоненттерді біріктіреді. Осы жергілікті желіні біз тағы да локалдық желі деп те атаймыз. Интернет желілерінде және оқулықтарда осы атаумен сіздерге кездесуі мүмкін. Жергілікті есептеу желілері негізінде екі түрге бөлінеді. Мына презентацияға назар аударсаңыздар, біріншісі бір дәрежелі желілер және белгіленген сервері бар желілер. Одноранговая және клиент сервер деп атаймыз. Бір дәрежелі желілердің артықшылықтары орнату мен баптаудың жеңілдігінде, белгіленген серверден жеке машиналардың тәуелсіздігі, пайдаланушының өзінің жеке ресурстарын бақылау мүмкіндігі және төмендегі артықшылықтарын мына презентациядан көре аласыздар. Келесі белгіленген сервері бар желілердің артықшылықтарына тоқталып кететін болсақ, бұл пайдаланушылардың жазбаларын орталықтандырылған басқарумен қамтамасыз етілген. Бұл желілік администрациялауды жеңілдетеді. Қуатты серверлік құралдарды пайдалану желілік ресурстарға тиімді қолжетімділікті білдіреді. Және пайдаланушыларға желіге кіру үшін тек бір құпия сөзді есте сақтау керектігі. Бұл құқығы бар барлық ресурстарға кіруге мүмкіндік береді. Келесі сіздерге
таныстырып өтетін ұғым бұл желі топологиясы. Желі топологиясы дегеніміз не екен? Бұл желілік сызба құрылым топологиясы деп желінің геометриялық нысанын немесе есептеу машиналарының бір-біріне қарағанда орналасуын айтады. Желілік сызба құрылымдары желінің түйіндерінің байланыс арасында жалғану тәсілінен анықталады. Қазіргі кезде бірнеше сызба құрылымдары қолданылады. Келесі презентациямызда осы желі топологиясының үш мысалы келтірілген. Бұл және шина желі топологиясы, барлық жұмыс станциялары қосылған ортақ кабелі бар, шина немесе магистраль деп аталады. Келесі жұлдызша желі топологиясы, желідегі әр құрылғы қосқыш коммутатор мен концентраторға қосылатын өзіндік кабелі бар желі топологиясы болып саналады. Және сақиналы желі топологиясы. Бұл сақина желі топологиясында әр құрылғы екі құрылғымен байланысқан. Бұл формалар белгі беру үшін сақинаны қалыптастырады. Енді әр топологияға жеке-жеке тоқталып кететін болсақ, назарларыңызға шина топологиясының сызбасы көрсетілген. Және бұл топологияның орнатылуы өте жеңіл, арзан және көп кабелді қажет етпейді. Бірақ егер басты кабель үзілетін болса, онда барлық желі жұмыс жасамай қалады. Және желіге не құрылым көп жұмыс станциясы қосылса, сол құрылым мәліметтер қақтығысынан желі жай жұмыс атқарады екен. Сақина топологиясының сызбасы көрсетілген сіздердің экрандарыңызда. Желінің бұл түрі ақпаратты тез тартады, өйткені ақпарат бір бағытта таратылып, ақпарат қақтығысуы болмайды. Бірақ оның да өзінің кемшіліктері бар. Егер кабель үзілсе, онда барлық желі жұмыс жасамай қалады. Және келесі жұлдызша топологиясының сызбасы көрсетілген. Өте сенімді топология. Егер бір кабель үзілсе, қалғандары жұмыс жасай береді. Жоғарғы өнімді, ақпараттар қақтығысы болмайды екен. Бірақ оның да өзінің кемшіліктері бар. Кабельді көп қажет етілетіндіктен қосылу үшін өте қымбат екен. Бүгінгі сабаққа жоспарланған барлық сұрақтарды қарастырып өттік сіздермен. Ендігі сіздерге берілетін тапсырма бұл Learning Labs сервисінде бұл кестенің көрсетілген кестені толтырасыздар. Және де Canva жүйесінен жүктеп алатын келесі тапсырмаларыңыз бұл жәнегі жергілікті есептеу желілерінің түрлері, артықшылықтары мен кемшіліктерін толтыру. Және де екінші тапсырма желі топологиясы туралы. Назарларыңызға рахмет. Сабақ аяқталды.